cevap verip o bana bir fark olacak. Ben şu sıra bir sözler degenimiz niye? Bu zaten arıza. Yaptı. Gelirse yetim sıra, yetim sözler kuranlar ailesi gibi görünüyor. Baksa, daha yetim sözlerin nereye yetim sözlerin sağ yetim olmaz sakın yetim. Ay, aslan gibi. Yani daha yetim sözleri bir kadar sözler tutsan, bu yetim sözleri yeter. Sözler o sözlerine yapılan. Baksa. Gelirse, yetim sözler bulmasına kadar bir şey görünüyor. Baksa. Yetiştirmek bunu yetiştirmek bir sal getiriyor. Sadece yani bu yetiştirmek canlı uğrak edecek. Yani yeter sözcük kuraya karşı. Gelirse yetiştirmek manasına aynı şey görünüyor. Yetiştirmek de demek beni görüşünde. Zaten yetiştirmek de bir kımsal getiriyor. Ben de al gelirse beni görüştürüyor. Baksa, yeni görüştürüyor, beni görüştürüyor, kalayarlarız. Misal yeni görüştürüyor dediğimiz sözü, yeni görüştürüyor. Kımsal yetiştiriyor çıkacak. Ama beni görüştürüyor, yani o örneğidir. Baksa, yeni yazarlar, Özbek'in tarafı, ayakları, Kazakistan Uluslar Dostluğu ya, o tarafı ayaklarsa bunun cana bölümge köşemiz. Biz sabahtanız bölümü. Yani biz sizlerle Ali bir sabahtan olsa, Kazak bir sabahtan olsa, soğuk ötesleri soğuk takımını, bizim ana babalarımızda soğuklara köşettiğin yerleri, jasanan bağımlılık, kasiyeti, konak çaylığı, jaylar bakımız. Soğuk sezinin özünde bizim ana babalarımız kolundağı bir ısından bölüp verip, özge o köprülerini isteyen, bağırdan baskan. Mene bizim Kazaktın bağırmaldığı, konak çaylığı, olsudan bilmeyelim. Niye nasıl etken annem karavadakça? Niye nasıl etken tutsa? Tutanlar yani bizim bu sabahımızın takrarı Kazaktın Kazakanı biriktiğinin baskavı. Yani başka o kültürlerinin bizim uktun ayrımaşılığı yani konakçay, önemli konakçayı saklap sarıgayda bir ata babalarımız kazı kartanı, canavı, kurtun, ürünşігin saklap oturabilir. Konak деп kalsa, konak kalsınlar. Yani barın, özüne емес, балаша емес, олар konak to'laydi. Өйткені konak dесе, не келеді? Топ келеді, дұрыс айтасыңдар. Konak келген кезде бір жаңағы бөлімі ғана жейді да тағамның. Қалған несібесін сол жерде тастап кетеді. Яғни сол ырыс береке келеді. Біз қазақ халқының қонақжайлығын, дастарханның берекелігі екендігін және үнемі қандай тағамдар жеген? Пайдалы тағамдар жеген, қайсы саусақта. Енді бүгінгі тамағымыздың тақырыбы қазақтың дастарханы берекенің бастауы болса, енді бүгінгі сабағымыздың оқу мақсаты қолданылған мәтіннің мазмұнын түсіну, ұсынылған ақпарат бойынша факт пен көзқарасты ажырата білу. Бұл бірінші мақсат. Екінші, одағай түрлерін ажырата білу және қолдану. Енді балалар, біз
өткен сабақта сіздермен ерекше сөздер өткенбіз, иә? Сөз тағы. Енді келесі сөз тағының бірі одағай сөздер. Одағай сөздер тек қана адамдардың көңіл күйін, жаңағы сезімін ғана білдіріп қоймайды екен. Жануарларды шақырған кезде, ишара білдірген кезде, жаңағы үй хайуандарын шақыру мақсатында да қолданған екен. Ондай сөз жағын біз одағай сөздер дейміз. Одағай сөздер үш топқа бөлінеді. Бірінші, көңіл күй одағайы, шақыру және шекіру одағайы, үшінші, тұрмыстау одағайы. Яғни, көңіл күйіне қарай, адам қуанған кезде, алақай, апам келді, болмаса бәрі келді деп айтып жатамыз, иә? Ал егерде не қылатын болса, жаңағы нені көңіл күй одағай, шақыру одағай, малдарға айтады, иә? Құрау, болмаса моқ, қа деген итті шақырамыз, болмаса мысықты, болмаса жаңағы үй жануарлар бар ғой. Сәлеметсіздер ме? Мен одағай әжемін. Мен адамның түрлі сезімін, көңіл күйін білдіремін, бірақ оларды нақты атамаймын. Құрамыма қарай менің екі түрім бар. Түбір одағайлар және күрделі одағайлар. Ал енді менің үш қызыммен танысыңыздар. Сәлем, менің кем қызы, көңіл күй одағайым. Мен қуанышты ренішті үйде таңдауды жеткіземін. Алақай, біз жеттік. Пай, мынау қандай керемет, қатып үлгермедім-ау. Ал мен ортаншы қыз, шақыру және жекіру одағаймын. Өздерді шақырғанда, құрау, шөре, қош деймін. Мен кенже қызы, тұрмыстау одағаймын. Мен өмірде өте жиі қолданамын. Амандасу, қоштасу, сыйластық білдіру менің басты міндетім. Жасалу жолына келсек, екіге бөлінемін. Мысалы, қош, жеке тұрған түбір одағайлар. Ал кеш жарық, ассалаумағалейкум сияқты сөздерді тесіп келіп, күрделі одағайды құраймын. Одағай тіліміздің мәні мен сәні есте сақтаңдар. Яғни, көңіл күй одағайы жаңағыдай қап, болмаса қап, өкіліп жатамыз, иә? Автобустан қалып кетеміз, мысалы. Ондай кездерде біз көңіл күй одағайы сөздерді қолданамыз. Болмаса шақыру одағайы, жаңағыдай күндерді шақыратын кездерде көбінесе қолданамыз. Ал үшінші, тұрмыстау одағайы дейміз. Мысалы, қонақтар дегенде қалай басталамыз? Қош келдіңіздер деп айтамыз, иә? Міне бұл біздің тұрмыстау одағайларына жатар екен. Дәптерлеріңізді ашып, бүгінгі күнді жазыңыздар. 22-ші ақпан сынып жұмысы сабақтың тақырыбы қазақтың дастарханы берекенің бастауы. Олай болса балалар, неліктен қазақ халқы дастарханды қасиетті санаған? Қалай ойлайсыңдар? Тыңдау керек. Бұл бала дұрыс айтасың. Яғни дастарханды аттама деген сөздің мағынасы үстел үстінде бауырсақ, кез-келген тағам тұрған кезде оны аттауға болмайды деген. Жақсы. Енді осы деректерді болмаса ас туралы қандай мақалдар кетер? Ас арқасы мысалы, болмаса ас арқауы, болмаса айтауы. Дұрыс айтасың, өте жақсы. Қонақ келсе, қонақ келеді. Жақсы. Енді Олғышын момыш орнын ұшқан тұрғанынан үстінде. Әжемнің қонағы. Осы сәтте үйдің шаңырағынан бір қарлығаш ұшып көрді. Оны сезген ұядағы шақалық балапандар аузын ашып қоректей бастады. Бәріміз де төбеге қараппыз. Қарлығаш ұясының шетіне жайғасты да балапандарын кезектен жемей бастады. Алғашқы шақалақтың аузына жем тастап жіберіп, қайта ұшты.
Қарлығаштың аспанға тіл атылып, қанат қақпай, қайтадан төмен құйылғаны шаңырақтан айқын көрініп тұр. Көп ұзамай 12-ші балапанға жиырма келді. Осылайша қалқып ұшып, қайта кіріп қанаты талды ма, ақырғы балапанын жеткізген қарлығаш енді ұя аузында отырып қарана бастады. Шіркіннің сүйкімсін-ай! Фу деп ысқырып жіберіп, әжемнің сабауын қарлығашқа қарай сілтеп кеп жібердім. Қап, тимей кетті ала. Әй, жаман бала болмасаң етті. Бұзақының тірлігі ғой мынау, да? Деп әжем қолынан ұстай алды. Қарлығашқа неге тиесің, ә? Бұл киелі құс екенін, адамның көз екенін білмеу үшін ем. Балапаным емін-еркін ұшырып, бақытын тапқанша, бұл құс менің үйімнің төріндегі ең қадірлі қонағым ғой. Қонағыма қол көтергенін мені де сыйламаған емес пе? Деп ұялтып тастады. Бұл бізде бірінші тапсырма топтың жұмыстары, топ басшылары жаңа тапсырмасы бойынша балдарын көріңіздер ме? Тапсырмасы бір бал, иә? Бұл бірінші тапсырма. Бірінші тапсырмада бірінші алақай, үш топқа бөлдім, алақай, бәрекелді және пай-пай. Өз аттарыңызға лайық болып қазір тапсырмаларды орындағанда жылдамдық, шапшаңдық танытыңыздар, өздеріңіздің бар білетіндеріңізді еркін жеткізуге тырысыңыздар. Бірінші топ тыңдалған мәтіннің мазмұнын түсіндіресіңдер. Қазіргі тыңдалған тыңдаңыздар ғой, мазмұнын айтасыздар, ойланып отырыңыздар. Ал екінші топ тыңдалған мәтінде ұсынылған ақпарат бойынша фактілерді анықта дейді. Ал үшінші топ тыңдалған мәтіндегі көзқарасты ажыратыңдар. Енді осы жерде айта кететін нәрсе балалар, факті мен көзқарас дегеніміз не? Мысалы, біз күнделікті қандай тамақтарға құмар қазір балалар? Тез дайындалатын тағамдарға құмар, иә? Мысалы, жаңа колбасаны ортасына қоямыз да, майонез кетікпен саламыз, иә? Болмаса тез жылдам болатын. Ол тағамдар бізге пайдалы ма? Жоқ. Бірақ біз оны көп есе күнделікті жегіміз келіп тұрады және жейміз де. Бұл факті, яғни өмірде болған нәрсе. Ал енді осы жаңа бутербродтарды, тез дайындалатын тағамдарды біз зиян екенін біле тұра жейміз. Ол туралы сендер қазір ойлар не қыласыңдар мысалы? Бұл көзқарасқа жатады. Яғни өзіңнің ойыңды, пікіріңді білдіресің. Енді бірінші топ тыңдалған мәтіннің мазмұны біздері бір балл қойылады. Мына топ мазмұнын айтасыздар. Қазірде осы жаңағы Бауыржан Момышұлының несі ұшқан ұя шығармасынан әжемнің қонағы үзіндісі. Бұл жерде қонақ деп тыңдайтын отыр. Қарлығашты айтып отыр, иә? Ал сіздер осы ақпараттан қандай факті байқадыңыздар? Соған өздеріңіз фактін дәлелді айтасыздар және көзқарастарыңызды білдіресіздер. Ал үшінші топ болса, тыңдалым мәтінінен көзқарасты айтасыздар. Сіздер факты, сіздер көзқарасты айтасыздар. Sabau ya, asyik tu sabau ni, itu sabai itu sabau ya. Berapa dia bawah ya? Angkat tu biasa dia ni, lu mesti dia kan. Orang ada tu bawa kursi atau kursi macam apa? Agak agak terbatas untuk kalau ada tu dah. Dia mesti Anda fakta pun sendiri kemaikan
Diyelim ya. Yani bu da farklı kaysa. Bağlanın. Bu da bir yani bu hamur halde farklı. Dur. Al üçüncü top yedi olsun. Bağlar bağlı. Tam başını yansın. Bu mısır kelbiyenin hareketi dur. Status bilmesi de ya. Mısır taraftan vermiştir. Bağlanıp Müşterisi yani kankaç mıdır? Yeni onun yaptı bunlar olmayı. Жау беріші отыра ғой. Бар айтушылар. Жау беріші кезінің өзінде төледи ата бабамыз не істеген? Жау деп атқан кезде сол қарлығаштың ясы өткізбеген, кейін тастап кетпеген. Содан қарлығаш әулие атанған еді. Яғни қарлығаш я салса оны тұлға болмайды. Жақсы. Енді осы бағаларында топқа шығылады. Bir baldan denizleri düşünmeyin dalga. Ya? Birinci top, kullanılan dersin bazıları düşündürse bir bal koyarsınız. Yetince kullanılan dersin sunumdan aktar takdirde anıklarsa olan bir bal koyarsınız ya. Üçüncü, kullanılan dersin söz arası diye arkadaşlar ayıktan olsanız bir bal. Ayıktan olsanız ya, söz sonunda toplarsanız. Bak, bir saptırmaya koşuyoruz. Birisi kapsırmada sizlerge metniye odarayla verilgen. Metin karakteri üç topta metin karakteri olsa metinde bu çoktukçumuz iki vara ortaysa kalsın. İki vara ortaysa. Peki. Metni odarayla kalınca. Valla, şimdi çok vakit verim. Yani bu kadar da tartışmalarında. Ben bu sanda kullanıp söyleyelim ya valla. O da ben sağlık arkadaşlar. Her türlü bu bir sıkıntı çok güzel. Yetmiş noktayım var. Şahsı. Nurhan. Aha. Nanti okumak mı oturalım? Nanti okuyormuş. Kumarsızlar çok güzel. Aha. Konaklar tek balalar mertmiyor burada. Allah'lar bunun konaklarını birlikte bulan bir kullanmalılar. Bırak bir balak olacağını sizin bayramlar yapıldı. Türkiye'nin erkeğine abay olmak için dönüştürüldü. Tamaklarda konaklar harika. Bunda kendinizi Nasıl? Nanti odalar sözü kaçı ki o bala? Taktın zaman. Dari apa itu bos? Alakai. Baik. Jaksa. Ini cetak menentukan mekanisme. Saudara. Saudara sudah saya. Aktif dari jaksa saudara. Hai dokter.
Grup başçısı cevap vergen ballarga bal koyup oturumuz. O жерде 2 bal koyasız. Dұрыс жауап берген балаға. Тыңдайық. Қайсысына ма? Жақсы. Бәрін оқып шықтық, енді одағайлар қане балалар жауап бермейді, оларға дауыстап айтса, қош келдіңіздер. Ой, және бәрекелді сендер. Қайсы одаға? Жақсы.
Ada itu sih. Sonuçta kulaklar almaya kaptan tükettir. Hani konaklara orun değil. Hani çok büyük oluyor. Konaklara ne dediğini babası koyarsa babası asas bir de konaklara orun değil. Arkadaşlar abi ben sana da katılıyorum. Rauda. Asasın dediği kadar ifade. Maka begitu. Ini kok tahu. Akhir konakar berarti ada kalau konakar ini berapa? Sudah Kamu sudah rumah makan nanti? Tidak. Tempat sertifikasi daunnya. Udah jadi sudah dilakukan. Bukan. Oke. Bukannya bukan. Jadi sekarang mau bersama lawan. Ini itu yang kelas mau sama ada sama rumahnya kecil. Ini juga pola terkantor harus dipakai dan berbagi setiap pasukan udara dan khasnya sudah berada bersama. Yang ini dia bau, oh ya sebenarnya ada, bukan di sini dia ini ada bau, ada, bukan di sini jadi sih ada bau. Tak tahu. Hai, masalah. Ada yang sesuatu. Tidak sekarang itu terlalu mana ada oh dengan nah kalau lepas ini yang ada di sebatas yang atasnya kemudian bapak kita dasar bapak itu yang menentunya berada apa obat dari bukan ya bukan ya bapak saya katakan sudah nanti kan kalau akan pasal obat satu saya aku umpama tidak Admin, oh,
Ondan sonra da yeni bir proje kurdu. Anday çok kullanıyorlar. Şimdi de daim alışkanlıklar. Sizce kaç saklaysa kaç sürece kay odalarına bakıyorlar. Vallahi ben bakarım. Kaç yıl yok benim. Kay odalarına bak. Bak. Neden onlardan sonra çok başları daha bağlantıları harika yollar tutuyor. Harika. Bir derdi tamam. Zaten hiç evet, çok valla çok karşılar bildiğinizde diye yedi. Al. Çok karşılar diye bir buluşta. Evet, o zaman haydi böyle. O da güzel. O. Anne. Konaklar kılıp hasilde bıraktı. Yani konaklara armalar Altansımamız ayakta aldı baba. Bildiğimizde bahalarda çok başlar. Şimdi aramızın sonunda burada sizlerle kalbinin odalarla taraf verelim. Odalarla taraf verelim. Osman işte bir odalar sözü tanıyışında gittiğinde ona teşekkür ederim. Bu odalarla alınsa sizlerle taraf verelim. Sizlerle odalar Müslümanlara aslında odalarla kayıtsızlar girelim. Yine bu sürede derneğe çok fazla sıkmayın ya. Misal kömürtü odalarına sayısı girelim. Başka odalarını kavup o da savaştılar. Evet.
Ayetimiz diğer konuşacaklar. Onu da koyarsan, takım odağıyla kestiriyat anlamalı. Havut, ondan tetiklendirirsin. Ayşe koy, olmadı. Doğru. Hadi odağıyla. Aha, bu da. Bu da, raksı, sola koy. Ağda. Bilirsin. Aha, burada. Aç. Allah kayman özel arasında. Doğru. Geliyor. Ağda. Vay vay. Şöyle. Hadi sen bir yapma desin. Hadi bak. Şimdi hadi. Ben de geleceğim. Hayır onlar arada. Bak şey. Bu geliyor. Bu yana. Tadi apa itu? Hah? Dan. Kalau aktif, apa? Kata. Bu ki o da hala böyle smile dedi ki bu bir yaptıklarını smile bana yemeği insan böyle. Ana ben diyeceğim. Sen madem ki sen hadi. Bu ya. Kalau smile kita tahu lalu kita tidak seperti lalu ya. Bukan banget başları odağaylarda rengine karay sen kestirip bağlı yapsan ya takıldalarda. Odağayla sürüye karay aşağı baksa onda bir bağlı yapsan yani bir bağlı. Bunlar koymama baksa. Şimdi bağlar bilgi kapsın dedi. Bir de kapsın alırsan bilgi Dastankanın birincisi kapsamında eseri arasında және өзіңден алынған факты көзқарасқа қойып соған не тауып бересіздер факты өмірден алынған мысалы жаңағы қазір тағамдары мысалға кетеді ғой сол сияқты менің атым қожа аласыздар ма қай шығармаларды оқыдыңыз мысалы қожаның жаңағы баталы салып жері факті ғой иә оның іс әрекеті дұрыс па дұрыс емес па өзің көзқарасыңды айтасыңдар иә міне сол сияқты шығармаларды оқып танысасыздар біріншіден болмаса білетін киноларыңызда иә ютубтан интернет желісінен алып қарасаңыздар болады енді сіздер енді кең байланыс берсеңіздер бүгінгі сабақ сізге ұнады ма болмаса бүгін сіздің өте жақсы жұмыс жасадыңыздар өзің қалай ойлайсың өзіңе сен тапсырған тапсырманы бойыңдағы күшіңді қолдана білдің ба болмаса сен жұмыс жасағың келді бірақ бүгін сенің көңіл күйің болмады ма иә солай болса ортасынан тағыға жазып үшінші мен жақсы жұмыс жасадым бірақ бойымда қорқыныш болып сенбедім егер де солай үрей болып не болса оны осында жазасыздар неге тақтаға қойған иә онда
Lagi menentukan kita asam sempat ngombang sama-sama kan kita kita air nanti kaya kita usan rauda kita dan kita ayam kita dan arai luar juga kita ansara sempat kita ini kita normal kita apa yang bukan alkohol alkohol tak sebab kalau salah alkohol pada orangnya